Армысыздар, достар! Көз адамның айнасы. Көзге қарап әртүрлі ауруларды анықтауға болады. Көздің ағы қызарып кетсе, әлденеден уланудан, бауырдың зақымдалуы. Көздің ағы көгілдір тартса, ағзада кальцийдің жетіспейтінін білдіреді. Мұндайда тұяқ сынып, шаш түсе бастайды. Көздің ағы сарғыш тартса, өт жұмысының кінәратын білдіреді. Ал көз ағының қызыл жолақтары байқалса, қан қысымының жоғарылауы. Көз қарашығының үстіңгі ағы қызарса, асқазанның қабынуын білдіреді. Көз жиектерінде ақшыл көбік болса, ағзадағы зат алмасудың бұзылуы. Көздің төңірегіндегі сарғыштау бүртіктері көрінсе, теріде сәл көтерілгендей болса, ағзадағы холестерин мөлшерінің көбеюі, бауыр қатудың алғашқы белгілері. Көз астының томпайып ісінуі, қоңырқай тартып өзгеруі бүйрек жұмысының бұзылуынан. Видеоны соңына дейін көргендеріңіз үшін рахмет. Каналға жазылуды ұмытпаңыздар.